Балалардың қауіпсіздігі бірінші орында, әсіресе жаз мезгілінде. Демалыстарын құр кетірмей сауығуға асығатын балалар уақыттарын суда өткізгенді жақсы көреді. Ал олардың қауіпсіздігіне кім жауап береді? Судағы қайғылы жайттың алдын алу үшін Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары Нептун аквапаркінде балаларға арнап сабақ өткізді. Виктор Дежанский білікті құтқарушы, осы ойын-сауық орталығында жұмыс істейді. Бүгінгі түсіндіру сабағын алдымен әңгімелесуден бастады. Балалардың нені біліп, неден хабарсыз екендіктерін сұрады. Алғашқы медициналық көмек туралы көпшілігі хабардар емес екендігі байқалды. По прошлому разу, когда мы проводили такое занятие, по детям... Мұндай түсіндіру жұмыстары қаншалықты көп болса, соншалықты жақсы. Қайғылы жайттың болмауына ықпал етеді. Бала суға түсу үшін алдымен суда өзін-өзі ұстап үйренуі керек. Жыл басынан бері осындай іс-шара Нептун ойын-сауық орталығында екінші рет өткізіліп жатыр. Балалар дұрыс жүзумен қатар алғашқы медициналық көмек көрсету туралы ақпаратқа да қанықты. Төтенше жағдайлар департаменті жергілікті полиция қызметкерлерімен және еріктілермен бірге шомылу маусым басталғаннан бері күн сайын рейдтік іс-шаралар өткізуде. Ондай рейдтік іс-шаралар шомылуға арналмаған орындарда өтеді. Ең бірінші шомылуға арналмаған орындарда адамдардың суға түсу кездескен жағдайда оларға ең бірінші әкімшілік жаза қолданылады. Осындай науқан аптасына 2 мәрте өткізіледі. Нәтижесінде 400-ге жуық балаға суға түсу ережесі түсіндірілді. Ақжүніс Мұхатай, Азамат Баймұқан, МТРК.